Америка құрама штатындағы ең биік су бөгетіне бұзылу қаупі төнді. Румынияда жемқорлыққа қарсы күрес бойынша референдум өтпек. Таулы шахтының жабылуына байланысты қала жоғалып кетуі мүмкін. Еурокомиссия 2017 жылы экономика әлсіретте болжап отыр. Американдық Калифорния штатында 200 адамды эвакуациялау туралы бұйрық өз күшінде қалуда. Бұл бұйрықтың берілу себебі Калифорнияда орналасқан Ақштағы ең биік Оровиль платинасына құлау қаупы төніп тұр. Бірнеше округтарда төтенше жағдай режимі орнатылды. Сонымен қатар жергілікті билік адамдары өз үйлеріне тез арада оралулары үшін барлық амалдарды жасап бағудамыз деп отыр. Мен эвакуацияланған адамдардың көңіл күйлерін түсінем. Бұл шешім маған оңайға соққан жоқ. Алайда бұл сарапшылардың маған берген кеңесі. Бұл барлығы олардың қауіпсіздігі үшін жасалуда. Оровиль платинасын маңында орналасқан ғимараттардан адамдарды дереу эвакуациялау туралы жарияланды деп баяндаған жергілікті шериф, тот басу салдарынан зақымданған бөгеттің бұзылуынан Калифорниядағы өзеннен су тасыған жағдайда оған ие болу мүмкін еместігін айтты. Айта кету керек, өзенде шамамен 4,3 миллиард куб метр су бар. Біз су соңы эрозияға ұласпасы үшін судың ағу жылдамдығын азайтуға тырыстық. Бұл қауіптілікті сейілтіп, бізге ол жерге жетіп, авария жағдайын бағалауға мүмкіндік береді. Жұмыстарды жылдамдатуға жет. Себебі осы аптаның соңында бұл ауданда тағы да толассыз нөсерлер күтілуде. Румыния парламенті сыбайлас жемқорлыққа қарсы реформалар бойынша референдум өткізуді бір ауыздан құптады. Плебисцитті өткізу бастамасы республика президенті Клаус Йоханниске тиесілі. Румындық парламент Румыния президентінің сыбайлас жемқорлықпен күрес бойынша референдумының бастамасын қолдайды. Мемлекет басшысының ұсынысына сай румындықтар коррупциямен күресте өз ерік жігерін білдіруі тиіс. Референдум өткізу туралы шешім елде екі апта бойы тыйылмай жатқан шерулер кезінде қабылданып жатыр. Халық қылмыстық кодексте түзету енгізуге қарсы. Бұл өзгерістер қабылданса, сыбайлас жемқорлық үшін айыпталғандар жауапкершіліктен босатылып, рақымшылыққа ілігуі тиіс еді. Алайда халықтың жаппай наразылығына ұшыраған бұл түзетулер бұл аптада алынып тасталды. Біздің шешіміміз факультативті мінезді алып отыр. Парламент позициясы үлкен мағынаға ие, және ол румындықтарға дабыл береді. Дегенмен бұл президенттің референдум жасау туралы пікірін алдымен көптеген парламент мүшелері сынғалған еді. Олардың ойы бойынша румын халқы онсыз да жемқорлыққа қарсы өз ой пікірлерін айтуларын әрдайым жалғастырмақ. Жақын арада Филиппиндік үкімет ондаған таулы кеніштерді жабуға шешім қабылдады. Себебі олар қоршаған ортаға зиян келтіріп отырған. Алайда бұның кесірінен қала түгелдей күн көрістерінен айырылады. Жуық арада бұл үш қала толықтай қаңырап қалуы ғажап емес. Санта-Крус Манила астанасынан 260 шақырым қашықтықта аралда орналасқан. Бұл жерде 4 кенішті жабу жоспарлануда. Барлығын жалпы алғанда филиппиндіктердің 23 тау өндірісімен айналысатын кәсіпорындар жабылмақ. Бұл туралы алдында қоршаған ортаны қорғау министрі хабарлаған болатын. Шілде айынан бастап жергілікті билік кен орындарында тексерістер жүргізді. Олардың ішінде ең алып кен орны аралда орналасқан. Олар өз жұмысшылар санын 1200-ден 50 адамға дейін қысқартуға тура келді. Қазіргі таңда біз жұмысты тоқтаттық. Бұл жағдайды жариялағанда барлығының көңілдері түсіп кеткені рас. Барлығы жұмыс іздеп бас сауғалауға кірісті. Министрдің сөздеріне қарағанда жабылуы тиіс компаниялар өз әрекеттерінің салдарынан көптеген су көздерін ластаған. Қоршаған ортаға өз зияндарын тигізіп отыр. Саясаткер бұл өндіріс орындарының жабылуы кесірінен жұмыссыз қалған адамдарға көмектесуге уәде берді. Билік бұл орындардың орнына экотуризм мен ауыл шаруашылық саласын дамытуды көздеп отыр. Дегенмен бұл әрекеттердің салдарынан сарапшылар миллионға жуық адам жұмыс көзінен айырылады деп сынға алып отыр. Жергілікті кәсіподақтың көшбасшысы Санта-Крус қаласы басқа филиппиндық шипажай аралдармен бақталасып, туристерді өзіне тарта алмады дейді. Ол бұл орындарда жұмыс орындарын жасай аламын дейді, яғни экотуристік орындарды ашпақ. Иә, ол солай жасай алады. Ал Санта-Крусқа келер болсақ, біз ештеңе ұсына алмаймыз. Біздің арал туристердегі тарту үшін керекті деңгейде дамымаған.
Табиғат қорғаушылар болса, бұл кен орындары қоршаған ортаға орасан зор қауіптілік келтіріп отыр дейді. Біздің балар шағамыз, немере шөбереміз бар. Олардың алдағы өмірі осы қоршаған ортаға байланысты. Ал бұл орталық күнге бұзылуда. Бұл кен орындарының кесірінен тау көшкінің болуы да алыс емес. Сонда олар қалай өмір сүрмек? 2014 жылы Филиппин никель өндірісі бойынша әлем бойынша ең алып экспортшылар қатарына кірді. Бұл Индонезия толықтай өнделмеген пайдалы қазбалар экспортына тосқауыл қойған соң орын алды. Еуропалық комиссия дүйсенбі күні ақыш саясатының белгісіздігіне және Брексит мәселесіне қатысты, сонымен қатар Германия мен Францияда өткен сайлаулар еуро аймақтағы экономиканың өсу қарқынына кері септігін тигізеді деп хабарлады. Болжамға сәйкес 2017 жылы қарқын кішкене бәсендемек, кейін 2018 жылы қайта қалпына келмек. Экономика және қаржы бойынша еурокомиссар журналистер алдында сөз сөйлеп, сонда Еуропалық одақ ішкі және сыртқы шақыртулары алдында тұрғандығын жеткізді. Олардың қатарында геосаяси қиындық пен террорлық шабуылдар бар. Бұған қосымша ретінде басқа да қиындықтар кездесіп отыр. Ұлыбританияның Еуроодақтан шығуына дауыс беру біздің халықты бәз біреулер революциялыққа үндеп отыр. Сонымен қатар олар жаһандануға қарсылық танытуда. Бұлардың барлығы біздің экономикаға кері әсер беретіні рас. Еуроодақта 2018 жылы Британ экономикасының өсу қарқыны 2 есеге дейін төмендейді деп болжанып отыр. 2017 жылы жалпы ішкі өнім 0,15 есеге төмендейді, ал келесі жылы оның көлемі 1,2-ге дейін жетпек. Өзіне 19 мемлекетті енгізіп отырған еуро аймақта да өсу қарқындары біраз азаяды деп күтіліп отыр. Бұл еуро аймақ елдерінің арасында өсу қарқындарының әрекеттілігін әкеп соғу әбден мүмкін. Сондықтан да біз оны жіті бақылауда ұстап отырамыз. Дегенмен кейбір экономистер, ақыш жаңа әкімшілігі еуроодақ жаңа қарқында дамуға септігін тигізеді деп болжап отыр. Ескі Алеппо қаласының көптеген бөлігі ұзақ уақыт бойы көтерілісшілердің қолында болды. Жуық арада Сирия әскері оны лаңкестерден азат етіп, үкіметтік әскер қолына берді. Енді кезекте алда тұрған міндеттердің бірі қаланың тарихи мұраларын қалыпқа келтіру. Көптеген тарихи орындар қиранды астында. Волонтерлер тобы қирандыларды жинап бастап кетті. Ежелгіліктер бойынша басқарма басшысының айтуы бойынша қаланың 30% жері соғыс кезінде қирап қалған. Алеппоның тарихи ғимараттарын міндетті түрде құтқару қажет. Алеппо таяу шығыстың ең ежелгі алып тарихи қалаларының бірі. Онда белгілі көркем орындарының бірі ежелгі цитадель, римдік су құбыры, биіктігі 10 метрді құрайтын алып қабырға және көптеген мешіттер мен базарлар бар. Соғыстың дені Алепподағы әйгілі мешіт алдында болған. Бұл жерге снарядтар құлап, бұл орын әуе соққылар орны болды. Қазіргі таңда бұл мешіттің қабырғаларында бітеу жерді табу қиын. Барлығы шұрық тесікке айналған. Бұл жерге ғылыми әдістер қажет. Біз тіпті соғыс салдарынан осындай күйге түсеміз деп ойламапта едік. Қаламыздың гүл талқаны шықты. Бізді тіпті қаламыз соғыс орталығына айналады деп ойламадық. Мешіт бұл құдай үйі ғой. Бұл жерде бұрын адамдар дұға оқитын. Ал енді бұл жерде суретке түсуде. Алайда біртіндеп Алеппо көшелері жандана бастануда. Адамдар кафелерін ашып, көшеде серуендеушілер пайда бола бастады. Адамдар өздерінің дүкендерінің бүтін қалған жерлерін іздеуде. Біз басқалары қашан ашылады деп күтіп отырмыз. Егер де біреу дүкенін ашса, мен де ашамын. Біз бұл ауданның халыққа келтірілуін күтіп отырмыз. Алеппо қаласындағы тарихи мұралардың қиратылуына екі жақ бір-бірін айыптап отыр. Бұл Қырғызстанның солтүстігінде Чуй облысындағы Шалғай ауыл. Осында бұрынғы бақташы Рахатбек Осан Қожаев өз кәсібін ашып отыр. Ер азамат соңғы 7 жылда төсекке таңылған, құлап қалып арқасын зақымдап алыпты. Енді аяғын басып жүре алмайды, бірақ соған қарамастан Рахатбек отбасына сырап отыр. Ол төсекте жатып алып, былғары сөмкелер тігеді. Сол тіккен сөмкелерін ғаламтор арқылы сатып, әжептәуір табыс тауып отыр. Әйелі оны тастап кеткен, қазір 3 баласы мен өзі ғана қалды. Және ата анасы мен 12 жасар інісі бірге тұрады.
Мені кәсібім өзім жүре алмай қалып, қайғаға душар болған жағдайдан басталды. Егер мен бала кезімнен мүгедек болсам, бұлай қатты қиналмас па едім. Кәсібім маған басыма түскен қиындықты еңсеруге күш берді. Құдай маған осындай тарту жасаған шығар деп ойлаймын. Менің бір қызым мен екі ұлым бар. Олар өскенде әкесі мүгедек болғандықтан бір нәрседен тарыққандарын еске алғанын қаламаймын. Бұл менің үмітім мен алға қойған мақсатым. Ауыл Астана Бішкектен 400 шақырым жерде орналасқан. Ғаламтор бар. Рахатбек қазірдің өзінде Қырғызстанның өзге қалалары сондай-ақ Ресей мен Қытайдан сөмке тігуге онлайн тапсырыстар қабылдап отыр. Мұнаймен тігіп жатырған сөмкеге Мәскеуден тапсырыс берді. Тапсырысты ғаламтор арқылы қабылдаған едім. Тапсырыс дәрі-дәрмекпен айналысатын фирмадан келіп түсті. Осы сөмкені тігуімен бүгін 4-ші күн қатарынан айналысып жатырмын. Енді 4 күннен соң жұмысымды аяқтап Бішкекке жіберем. Ол жақтан Мәскеуге жолдайтын болады. Кей сөмкелерді бір күнде жасауға болады, ал енді кейбіріне көлеміне байланысты 8 күн уақыт жұмсаймын. Азамат бұдан өзге белдіктер мен жергілікті бақташылардың күнделікті қолдануына қажет құралдар жасайды. Басты тұтынушылары оның өнімдерін алып, кейін әлемнің әр еліне сататын Қытайдағы этникалық қырғыздар. Сөмкелердің бағасы 25-тен 100 долларға дейін жетеді. Айна 2-3 данасын тігуге мүмкіндік бар. Осы тапсырысты орындау отбасын асырауға артығымен жетеді. Әрдайым менің ұлымның бір нәрсемен айналысып жатқанын көргенде менде мақтаныш пайда болады. Күйім екеуміздің алладан бар тілейтініміз, ол қайтадан жүріп кетсе екен. Мен адамдарға ұлымның бұйымдарын ұнатып, сатып алып жатқаны үшін ризамын. Басым бөлігін ол ғаламтор арқылы сатады. Қырғызстандық дәрігерлер оған көмектесуге қауқарсыз. Рахатбек ота жасауға Германиядан шақырту алғанын айтады. Алайда оған қалтасының таяздығы кедергі. Процедура 50 мың евро тұрады. Сондай-ақ оның нәтижелі болуы екі талай. Сонымен қатар Рахатбек өз кәсібін кеңейтуден үмітті. Туған ауылынан немесе Бішкектен сөмке шығаратын шағын фабрика ашу жоспары бар. Мексикандық құла дала мұражайы динозаврдың жаңа түрі. Еуэ Кауцераптоптың сүйектерін келушілер назарына ұсынды. Оның атауының аудармасы көне мүйізді бет деп аударылады. Еуэ Кауцераптоптар Мексиканың заманауи Коаули штатының аумағында өмір сүрген шамамен осыдан 70 миллион жыл бұрын, яғни соңғы бор кезеңінде. Тарихи жануардың сүйектерін археологтар 2007 жылдан 2011 жылдар аралығында тапқан. Табылған қазба бас сүйегінің бүтіндігімен құнды. Бас сүйегінің осындай айрықша сипаттамасын әлемнің еш бөлігінде таппаған. Бұл тарихтағы бірден бір жалғыз қазба. Еуэ Кауцераптоп ұсақ динозавр тұқымдасына жатады. Барлық цератопстар сияқты сүт қоректі, ұзындығы бар жоғы 3 метр болады. Мұражайда бұдан ертерек табылған тағы 4 динозаврдың қаңқалары бар. Солардың ішінде ұшатын кесіртке птерозаврдың, сондай-ақ жыртқыш қос аяқты альбертозавр және жыртқыш тиранозавр кесірткесі бар. Коаули штатында топырақтың эрозиясы әсерінен сүйектері тасқа айнала бастаған динозаврларды жиі табады. Осында әлі табылмаған көне бауырымен жорғалаушылардың көптеген сүйектері де бар көрінеді. Бельгияның шоколад дүкендерінде әуле Валентин күнінде мерекелік көңіл-күй орнаған. Сөрелерге алқызыл және қызыл жүрек пішініндегі қораптар қойылған. Іштеріне кәмпиттер салыныпты. Тәтті сыйлықтар осы мерекеде көп сыйға тартылады. Бойжеткендер де осындай тарту мен сезімдерін білдіргеннен бас тартпайды. Себебі біз махаббатымызды атап өте аламыз. Оның маған сыйлық жасауға мүмкіндігі бар. Ал мен шоколадты тамсана жеймін. Әулие Валентин күнінде бір-біріне сезімін білдіретін бозбалалар мен бойжеткендер ғана емес. Осы мерекеде әр жақын адамына махаббатыңды сезіндіруге болады. Шоколад, раушан гүлдері осындайда таптырмас сый. Ұлыбританиядан келген турист мына сыйлықты анасына алып бармақшы. Ол кісі егде жаста, маған жай ғана оның махаббатына ерекше жолмен жауап хаты туралы ой келді. Бұл бір ғаламат емес, жай ғана раушан гүлі. Менің оның алдындағы парызымды өтегім келеді. Ана менің ерекше жан. Ғашықтар күнін әлемнің көптеген елінде 14 ақпанда атап өтеді. Мерекеде гүлдер, тәттілер, жүрек пішіндес ойыншықтар мен ашық хаттар сыйлау дәстүрі бар. Әулие Валентин күнін тойлау 16 ғасыр соңында ағылшын және француз әдебиетінің ықпалымен пайда болған. Yeah.
Венецияда дәстүрлі карнавал маусымы басталды. Маскарад костюмдер мерекесінің ескекті қайықтар шеруімен шымылдығы түрілді. Олар қаланың ең шеткі ауданы Канареджиға жол тартады. Түрлі түсті кемелерді тамашалауға жергілікті тұрғындар мен туристерден құралған мыңдаған көрермен жиналған. Олар көпір үстеріне жағалауға жайғасып алыпты. Ескекшілер киімдері сан алуан тарихи және заманауи костюмдерді де көруге болады. Кей ескерткіштер мифтік жануарлардың фигураларымен безендірілген. Бір қайықта құрылған сахнада сезім бейін орындап жатыр. Костюмдер де, сахна қойылымы да, осында орындалған ән де тамаша. Бір керемет нәрсе болды. Венециялық карнавал әлемдегі ең ескі маскарадты карнавал түріне жатады. Бірнеше ғасырлар бұрын атап өту басталған. Өте әдемі, бұрын мұндайды көрмеппіз. Осында келгеніміз үшін қуанып тұрмыз. Мереке кезеңде карнавалды қойылым, концерт, маскарад балы өтеді. Венеция маскарадының аса маңызды бөлігі ең үздік бетперде байқауы. Ертеде оны тұрғындар әл ауқатына қарамастан әр адам тең еш кедергісіз көңіл көтеру үшін киетін болған. Ал енді бетперделер әйгілі карнавалдың ажырамас бөлігіне айналып отыр. Биыл карнавал ақпан айының соңына дейін өтеді. Мыңдаған турист осында келеді деп күтілуде. Мұз боп қатып жатқан Туул өзенінің жағасында Моңғол астанасына таяу жыл сайынғы қысқы фестиваль өтіп жатыр. 20 градустық аязға қарамастан жүздеген қатысушы би билеп, ас ішіп түрлі спорт түрлеріне сайысқа түсуде. Жалпы уақыттарында тиімді өткізіп жатыр деуге болады. Мереке жылдың ең салқын айында оздырылады. Ең кең тараған көңіл көтерудің бірі мұзды боулинг және садақпен ату. Баттур осы спорт түрімен соңғы 14 жыл бойы айналысып келеді. Жыл сайын фестивальдің өтуін тағатсыздана күтеді. Садақпен атуда 40 метр қашықтықта тұрған допқа дөп тигізу керек. Қыста және жаздағы садақ атудың айырмашылығы қыста шыдамдылық қажет екен. Жақында жарыс кезінде өзенде ауа температурасы 32 градус болды. Желдің қарқыны тым қатты еді. Бәрі қатып қала бергендіктен қиын болды. Бұл төзімділікті сынауға арналған. Фестиваль аясында этникалық қойылымдар, билер, үздік киім үлгісі байқаулары болады. Улан Батордың тумасы Бадам Цецек өз костюмін жасауға 3 күн жұмсаған бұл моңғол халқының бұғы өсірумен айналысушы цаттандарының дәстүрлі киімі. Моңғолияда этникалық топтар көп, және цатандар соның бірі. Қаладан ондай костюмді сирек көретіндіктен мен бүгін цатан болып киінгім келді. Фестивальді 2010 жылдан бастап өткізіп келеді. Жылдан жылға кейін қанат жайып келе жатқаны аңғарылады. Фестивальдің мақсаты Моңғолияның табиғатын, моңғол жерінің қысын, әсіресе ұлттық салт-дәстүр, ойындар мен киімдерін жарнамалау. Осының бәрі туристерді тарту үшін ұйымдастырылды. Фестивальдегі әуенде дәстүрді, бірақ заманауи ырғақпен аралас жазылған. Менің музыкалық стилім ырғақтық дыбыс қосады. Мен оны созылып айтылатын әндермен үйлестіремін. Нәтижесі жаман емес. Моңғолияға туристердің басым бөлігі жазда келеді. Аталмыш ел кез келген ауа райында жергілікті дәстүрмен сусындап рахатын көруге болатындығын дәлелдеуге тырысып бағуда.